20 қарашада елімізде өтетін алдағы президенттік сайлаудың ерекшелігі мен рөлін саясаттанушылар мен қоғам қайраткерлері Сарап эксперттік клубының алаңында талқылады. Іс-шараны ұйымдастырушылар алдағы сайлау саясаткерлерді ғана емес, ел тағдырына бейжай қарамайтын барша азаматтарды да қызықтыратынын атап өтті. Іс-шараны Қазақстан Республикасы ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің қолдауымен Қазақстандық қоғамдық даму институты ұйымдастырып отыр. Мұндай эксперттік топтар ел аумағын аралап, талқылау алаңшаларына жергілікті зиялы қауым, жастар өкілдерін шақырып, өткір ой мен пікір алмасады. Өркениеттердің барлығында да кез келген өзекті ішкі саясат болсын, сыртқы саясат болсын, ол сол елдегі білікті, білімді эксперттер тарапынан талқыланады. Сол арқылы белгілі бір деңгейде ұсыныстар, қоғамдық пікірлер тудырылады. Қазақстанда қазір біз мынау Қазақстандық қоғамдық даму институтында Сарап эксперт клубын құрдық. Ол жерде саясаттанушылар, әлеуметтанушылар, экономистер болсын, қаржыгерлер болсын, сол депутаттар, мәслихат, мәжіліс депутаттары, министрлік өкілдері келіп, сол жерде Қазақстанымызда болып жатқан өзекті экономикалық саяси реформаларды талқылап, белгілі бір деңгейде қоғамдық пікір тудырып, және оны осы мәселелер болса, оның шешу жолдарын сөйлеп талқылауға түсеміз.